үйдің терезесінен үнемі сыртқа қараңды отырамын. Сол сырттан әлдекімді күтемін. Әлдекім деген мама, осы сенсің. Білесің бе, мама, үнемі орындығың досында келемін деп сені күтіп отырамын. Мама, мен сені сондай қатты сағындым. Ал кейде түсінде шашылсын әйелдің сол басын көремін. Оның өзін анам екен деп артына ере бергенімде соға ғайып болады. Оның жай ғана сүйеккенін біліп жылап та аламын. Мама, білесің бе, кеше мені тәрбиеші апай ұрды. Жоқ, ештеңе істегенім жоқ. Тек жай ғана тура осы жерде сені күтіп отырғанмын. Кенеттен сырттан жүз жылы әйелдің бейнесін көріп, оны өзінің анам екен деп, мені алып кетуге келді ғой деп, мен көшеде отырғанымды қаламады ғой деп, мама, мен мұндамын, мама, деп айқайлай бергенімде терезенің алдындағы гүл құлап қалды. Тәрбиеші апай кіріп қоймасын шолсын деп тез жинай бастадым. Кенетте тәрбиеші апай кіріп мені ұра жөнелді. Мама, апай, кешіріңізші, байқамай қалдым дегеніне қарамастан ұра берді. Мама, білесің бе, сол апайдың маған не дегенін? Ей жетімек, сен әке-шешеңе керек болмағанда маған қайдан ғана керексің деді. Мама, сол апайдың маған мына жер қатты көгеріп барып барады, мама. Мен мына жетімнен үйден қатты қиналып кеттім, мама. Тезірек келсем, мені бұл жерден алып келші. Жоқ, өте берем, бұзық болмаймын, мама. Адам емес, тіпті хайуан да өз баласын қорғаштап жүреді емес пе? Сен хайуан емес, адамсың ғой, мама. Сен менің анамсың ғой, мама. Тәңірім, кішкентай ғана бала жүрегім сенен жағымды тұрып сұраймын. Менің анама титтей болса да менің шуағым төкші. Сөйтсін де мені бұл тары қапаста құтқарсыншы. Осы тілегімді қабыл алшы, Тәңірім. Мама.